Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандарының 7 қазанға берген мәліметіне сәйкес, теріскейде бүгіндері 2 миллион 838 мың гектардағы егін орылған. Ол бар алқаптардың 87% құрап отыр. 2 миллион 674 мың гектардағы данды дақыл бастырылса, қырмандарға алтынданның 4 миллион 107 мың тоннасы жеткізіліпті. Гектардың берекелігі 15,5 центнерден айналуда. Маңызды маусымда Ақжар Уәлиханов және Жамбыл ауданының шаруалары көш бастап келеді. Ал Темиразев және Шалақындық диқандар сылбыр жұмыс істейді. Астық бастыруда Уәлиханов айыртаулық аграрийлер жылдам қимылдаса, Шалақы мен Темиразев аудандарында тағы да бұл жұмыстар баяу жүргізіліп жатыр. Аймағымызда майлы дақылдарды жинау жұмыстарда қызу жүруде. Бүгінде олардың алқаптағы 361 мың гектары жиналды. Берекелігі 11 центнерден айналуда. 27 мың гектар алқаптағы картопта жиылды. Оның шығымдылығы гектарынан 188 центнерді құраған. Көкөніс егілген алқаптардың 5 мың гектары жиналыпты. Гектар берекелігі 271 центнерден айналуда.